Талдықорған қаласының көркем сурет галереясында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында «Құдіретім қылғалам» атты шығармашылық көрме өтті. Кештің авторы Суретшілер одағының мүшесі, көркем сурет академиясының академигі Жанұзақ Мүсәпір. Көрмені өткізудегі басты мақсат өскелең ұрпаққа халқымыздың дәстүрін тәуелсіз елдің деңгейін көрсету. Не нәрсе болса қаламмен жасалады. Сондықтан да қаламның құдіреті ол бүткіл әлемнің құдіреті деп айтуымызға болады. Сондықтан мен әрқашанда ана өзімнің құдіретім қалам деп есептеймін. Туған жеріме тарту ретінде осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына осы көрмемді ұсынып отырмын.